Пәкістанның қарулы күштері ел аумағында Ирак пен Левант лаңкестік тобының содырлары әрекет ететін мойындады. Үкімет жасағы осы күнге дейін қаскөйлік топқа қатысы бар деген күдікпен 300 адамды тұтқындаған, олардың 250-ден астамы сол өңірдің тумасы. Әскер басшыларының айтуынша, жергілікті тәртіп сақшылары дер кезінде әрекет етіп отырған. Соның арқасында Исламабадтағы әуежай мен елшілік маңында жарылыс жасауды ұйымдастырған экстремистердің арам ойы іске аспады. Еске сала кетейік, өткен айда Квет қаласындағы ауруханада жанкешті өзін жарып, 70 адамды ажал құштырған болатын. 100-ден астамы жараланды. Қастандықты Ирак пен Левант лаңкестік тобы мойындаған. Лешала Джамат-уль-Ахрар содырлар да шабуылды өз мойнына алған.